Саламатсыздар ма? Саламат Мұқашев атындағы Атырау политехникалық жоғары колледжінің бірінші курс студенттеріне арналған география пәнінен бейне сабақ. Пән оқытушысы Беккалиева Жанна Оразқызы. Сабақтың тақырыбы Африка елдері. Сабақтың мақсаты аймақтың құрамы туралы, саяси картаның қалыптасу тарихы, халқы, табиғат ресурстарының потенциалы, шаруашылық, аумақтық салалық құрылымы, қалыптасу туралы мәлімет қалыптастыру. Африка аумағын құрылымы, табиғат жағдайлары, халқы, ұдайы өсу туралы, шаруашылығы туралы жалпы сипаттама. Африка елінің космостан түсірілген бейнесуреті. Африка елі туралы сипаттамада солтүстіктен оңтүстікке қарай 8 шаршы шақырым, батыстан шығысқа қарай 7.5 шаршы шақырым созылып жатыр. Африка материгі Африка елдерінің тарихын кезеңдерінен бері және қазіргі экономикалық географиялық жағдайына сәйкес бірнеше аймақтарға бөлінеді. Солтүстік Африка, Батыс Африка, Шығыс Африка, Орталық Африка, Оңтүстік Африка болды. Африка батыс жағалауы Атлант мұхитымен, шығыс жағалауы Үнді мұхитымен, солтүстік бөлігі Суэц каналымен бөлініп жатыр. Африка батыс Еуропа елдерімен көптеген экономикалық қарым-қатынастарда айналысады. Африканың оңтүстік бөлігінде Оңтүстік Африка Республикасы өте жақсы дамыған. Африка территориясының мемлекеттік құрылымы. Африканың территориясында 53 мемлекет. Оның 47 мемлекеті материктік, 6 аралдық мемлекеттер орналасқан. 1960 жылы тарихта Африка жылы ретінде енген 17 отар өз тәуелсіздігін алды. Отарлық бауыздан босауға бағытталған күрес Африка жерінде 1990 жылға дейін жалғасты. Елдердің көпшілігі мемлекеттік құрылымы жөнінен унитарлық республикалар, мына картада үш бұрышты белгіленген федерациялық республикалар, Нигерия, Эфиопия, Оңтүстік Африка елдері және Камор аралдары. Үш монархия сақталған: Лесото, Свазиленд, Марокко. Табиғи жағдайларына сәйкес Африка өте бай табиғи ресурстарға ие. Минерал шикізат көзінен минералды өндіру негізінде 7 тау-кен өндірісі аймағына бөлінеді. Ал жерлегиялық египеттік атлас маңы, батыс Гвинея, шығыс Гвинея, мыс белдеуі, Африка, оңтүстік африкалық белдеуі болып сипатталады. Бұндағы минералды шикізат ресурстарының бірнеше бай кен орындары сипатталған. Келесі бейне жазбадан сіздер білімленд арқылы қызықты бейнероликтер қарастырасыңдар. Африка ауданы бойынша Еуразиядан кейін екінші континент. Оның ауданы 29,2 миллион шаршы квадрат, ал аралдарымен 30,3 миллион шаршы квадратқа жуық. Солтүстігінен Жерорта теңізімен, солтүстік шығысынан Қызыл теңіз, батысынан Атлант мұхиты, шығысынан Үнді мұхитымен шектесіп жатыр. Африка әлемдегі ең ыстық материк болып есептеледі. Оның себебі материктің географиялық орналасуы. Африканың ауданы ыстық климаттық белдеулерде орналасқан және материк үстінде экватор сызығы өтеді. Жер бетіндегі ең ыстық аймақ Далол осы Африкада орналасқан. Оның температурасы плюс 58,4 градусты құрайды. Орталық Африка және Гвинея шығанағының жағалаулары экваторлық белдеуге жатады. Жыл бойы осы аймақта мол жаңбыр жауып, жыл мезгілі ауыспайды. Бұл белдеуге бүкіл жыл бойы ылғалды экваторлық ауа массалары әсер етеді. Ауа райы әдетте таңертең ашық. Түске қарай жердің беті қатты қызуының себебінен ауа жоғары көтеріліп, бұлттар пайда болады. Жиналған қалың бұлттардан түстен кейін күн бұлттанып, күн күркіреп, нөсер жаңбыр жауады. Экваторлық белдеуден кейін Африканың солтүстігі мен оңтүстік жарты шарындағы 20 градус ендігіне дейін субэкваторлық белдеу орналасқан. Бұнда жазда ылғалды экваторлық ауа массалары басым, ал қыста құрғақ тропиктік пассат ауасы әсер етеді. Жауын шашын мөлшері экваторлық бойлыққа қарағанда аздау жауады және жыл мезгілдеріне байланысты әртүрлі мөлшерде түседі.
Бұл құбылыс жазда экваторлық қыста тропиктік ауа массаларының әсер етуімен байланысты. Жаңбыр негізінен әрбір жарды шардың жаз айларында жауады, ал қысқы мерзімі құрғақ болады. Сондықтан бұл белдеуде жыл мезгілдері ылғалды және құрғақ кезеңдерге айқын ажыратылады. Субэкваторлық белдеудің оңтүстігі мен солтүстігінде тропиктік белдеу орналасқан. Тропиктік белдеуде жауын шашын аз түсіп, шөлді аймақтардың пайда болуына себепші болады. Бұл белдеуге осында қалыптасқан тропиктік континенттік ауа массалары мен Еуразия үстінен құрғақ, ыстық ауа әкелетін пассаттар әсер етеді. Сондықтан белдеуде жер шарындағы ең ыстық, ең құрғақ, ең үлкен Сахара шөлі орын тапты. Күндіз орташа температура плюс 40 градус, ал құмның беті плюс 70 градусқа дейін қызады. Африканың солтүстік және оңтүстік шеті субтропиктік белдеуге жатады. Өтпелі белдеу болғандықтан мұнда жазда тропиктік, қыста қоңыржай ауа массалары әсер етеді. Солтүстік субтропиктік белдеу жерорта теңізінің жағалауын алып жатыр. Температураның жыл мезгілдеріне қарай ауытқуы айқын байқалады. Жазы ыстық, құрғақ, қысы жылылау ылғалды болып келеді. Оңтүстік субтропиктік белдеудің батысына да жерорта теңіздік климат тән. Бірақ жерорта теңіздік климатпен салыстырғанда жаздағы температура біршама төмен, қысы жылы ылғалды болады. Келесі жоспар бойынша халқы, құдай өсуі, құрамы және қоныстануы. Халқы біз атап өткендей бірнеше бөліктерге бөліне байланысты, бірнеше халықтармен сипатталады. Халқы 1 миллиардтан астам адам, халқының қоныстануы тығыз әртүрлі. Табиғи өсу өте жоғары, урбандалу деңгейі төмен. Бірақ миллионер қалаларын бар, Каир қалалары. Негізінен жалпы урбандалу кездеседі. Африка 200-ге жуық этнос бар. Елі көп ұлтты. Келесі бейнетаспа арқылы Африкан түрлі халықтар туралы сипаттама аласыздар. Қазіргі Африка халқының жалпы саны 2010 жылдың ортасына қарай 1 миллиард 30 миллион адамға жуықтады. Бірақ Африка халқы елдер бойынша біркелкі таралмаған. Тек Нигерияның халқы ғана 158 бүтін 10-нан 3 миллионнан асады. Тағы да 5 елдің халқы 25-60 миллион аралығында. Африка материгінде халық әркелкі қоныстанған. Халықтың орташа тығыздығы 1 квадрат километр жерге 22 адамнан келеді. Сахара тәрізді шөлді аймақтарда халық өте сирек, ал кейбір аудандарда мүлде қоныстанбаған. Халықтың ең тығыз қоныстанған жерлері Нил өзенінің аңғары мен Атырауы, Гвинея мен жерорта теңізінің жағалауы. Африкада ұзақ уақыт бойы халықтың тұрмыс жағдайының төмен болуы, жұқпалы аурулардың кеңінен таралуы халық санының өсуін тежеп келеді. Соңғы жылдары халықаралық денсаулық сақтау қоғамының ұйымдастыруымен халықаралық денсаулық сақтау қоғамының жүргізілген жұмыстар нәтижесінде материк халқы жедел өсуде. Келесі шаруашылығын тоқталатын болсақ, Африка елдерінің шаруашылық ерекшеліктері. Африка елдері экономикалық жағдайынан артта қалған, әсіресе тропиктік Африка елдері. Оңтүстік Африка елдері жақсы дамыған. Өндіруші өнеркәсіп Либерияда, Мавританияда, Гвинеяда боксит өндіріледі. Ауыр өндіруші өнеркәсіп оңтүстік Африка республикаларында алтын, алмаз өндіріп экспортқа шығарады. Солтүстіктен оңтүстікке қарай мал шаруашылығы жақсы дамыған. Мал шаруашылығынан түйе шаруашылығы 70%-ға дейін жетеді. Көбінесе мақта өсірумен жақсы айналысады. Африка елдерінің бір дақылдық өсіреді. Эфиопияда кофе, Сенегалда жер жаңғағы, Ганада какао. Отарлау кезінде теміржол, теңіз жолдар, көліктер жақсы дамыған. Шикізатты тасу үшін соңғы кезде автомобиль, әуе жол, құбыр көліктері жақсы дамып отыр. Сабағымызды қорытындай келе, келесі бекіту тапсырмасын тоқталайық. Солтүстік Африка, Батыс Африка, Орталық Африка, Шығыс Африка, Оңтүстік Африканың елдерін сараптап шығайық. Бұдан кейін халқы мен және расына. Бұл тапсырмамыз тексерер болсақ, мынандай үлгіде толтырылады. Жалпы мысал келтіріп кетер болсақ, Солтүстік Африка, Алжир, Марокко, Ливия, Мавритания, Египет, Тунис. Халқы
Алжирлар, Марокколар, Египттер, Француздар. Рассасы – Европойттар. Үй тапсырмасының ретінде бүгінгі сабағымызды қорытына келе Африканың саяси картасы бойынша географиялық номенклатура жаттау. Африка елдері бойынша минералды ресурстардың таралу туралы кесте толтыру. Кесте төменде көрсетілген. Әртүрлі минерал шикізат ресурстарына бай елдерді, бір немесе екі шикізат көзі бар бай елдерді, минералдық шикізат ресурстары бай елдерді кестеге толтыру. Презентация дайындау Африка елдерін таңдау бойынша. Жауаптарыңызды келесі платформа көздеріне жіберуіңіз сұралады. Патронус арқылы немесе e-mail почта арқылы. Бүгінгі өткізілген сабақтар туралы өздеріңіз не білдім, білемін берілген ақпараттар туралы және келесі білгім келеді деген сұрақтарға жауап жіберуіңіз сұралады. Рахмет.